Get out of here. Жындыма не болды саған? Басы істей ма? Кешіріңіз. Досым екен деп қойдым, кешіріңізші. Қуасың вообще. Қақтан жүрсің сен? Не болды? Қаяқтан жүрсің деген не? Ұят болып қалған жоқ па? Не болды? Не болды? Кеш жарық, құрметті достар, армысыздар, ардақты ағайын. Кеш жарық Астана! Және дәл осы уақытта Қазақстан ұлттық арнасын қосып экран алдында отырған барша көрермендерге кеш жарық дегіміз келеді, достар. Бүгін сенбі, яғни Қазақстан ұлттық арнасында қайырлы кеш Қазақстан. Эстрада әншілерінің шығармашылығына арналған отбасылық, осындай музыкалық ойын-сауық бағдарлама. Ал бүгінгі бағдарламамыздың қонағы баршамыздың сүйікті әншіміз. Шапалақ қошеметтеріңіз, Айқын Төлепберген, қарсы алыңыздар. Ассаламу алейкум, Астана! Қана, қана, қана!
алтын уақыттарыңызды бөліп бүгінгі кешті осы жерге келіп бізбен бірге өтіп жатқандарыңызға мыңда бір алғыс, өздеріңізге бір қошемет тұрып қойыңыздар. Ол болса келесі ән Лұқпан Жолдасов, Назерке Семей қарындасымыздың сөзіне жазылған. Қалып алыңыздар. Өмір сезім нұрға боялды, өзіңді ойлап таңда оянды, сен деп ояндым мен аяулы. Баласым сені мінсіз лағылға, ойлама сүйме дейсін шағына, жанды жаралап отады да. Арманда мені қалдырма, өзіңді ойламауға бола ма? Мүмкін емес, кешір мені, өзгерме сезімімді бағала. Жүрегіммен түсінбеймін, мейлі сен маған күліп қарама, үмітімді өшірмеймін. Әй, дос! Айқынды қорқытып жердің де. Мен сен де ойлап қолмын соны. Есіктен қараған кезде сен бірінші кеткен. Айқын сенің ар жағында келетті. Дұрыс қой енді. Бірінші мен келе жаттым. Айқынды көріп қалдым да, өте беріңіз деп алмаса жүрдім. Қойш, ана айқында ойын көтермейтін адам екен, ұрсып берді ғой айқайлы. Енді, дұрыс қой енді, 35 келген адамды бірі қорқытып деп ойлайсың ба? Реніш қалды ма не? Ол не, әнін айтып айтып кетіп қалатын адам, ал мен үш жерде қалатын. Ренжісе, ренжей берсін. Міне айтайын бетіңе, айқынға күнім түспей ақ қойсын. Түспейді де мен күнім айқын. Оқтан ағамызбен бір қызықты жағдай болған, маған звондайды да, айқын қайда жүрсің дейді. Бір әндер бар еді, кеп тыңдап кетпейсің ба дейді. Мен как всегда гастрольде жүрмін, короче, кетіп қалам. Сөйтіп бір жеттен кейін Алматыға келдім, әне міне кірем, міне барам дегенше қарбалас, вообщем, балашаға көп қой бізде.
сөйтіп ары кетіп қалдым да, бір айдан кейін есіме түсті, ойбай аға бір әндер бар еді ғой, аға әндеріңіз қайда десем, төреғали алып кетті дейді да. Қайсысы десем, мен романтик емеспін деген алып кетіп қалыпты. Тағы бір ән саған жазып қойып едім, міне тура саған жазғанмын осы әнді, жоқсың сен дейді. Қайсысы десем, қайғала дейді. Сөйтіп сөйтіп төреші екі ән алып кеткен мен десе, иә, бірақ енді бұйырған кетпейді дейді ғой. Келесі ән өзім Қажымұрат деген інім сыйлаған әндердің бірі. Қытайда негізі бір 7 жыл бұрын кәдімгі хит болған ән екен, кейін Қазақстанға келіп арасында тыңдалып жүрген ән екен. Сені сағындым деген ән, қабыл алыңыздар. Жанымның құлазып шүйі, сені сағындым, болсыншы деп ем күлі бағымның, шолпаны жалғыз атар тағымның, еліктен тосын серттен шаңалдым, ағырып шүйі, сені сағындым, болар ау деп ем күлі бағымның, басқа сезімге бірақ бағындың. Деуші едің ғой сенің тәгіңмін, өкініш үртеп сені сағындым, атыр алмай таң түндер сабылдым, жарығы сөніп өмір шамымның. Кімдер сыйлаған сырға тағындың, қызғаныш лаулап сені сағындым, жалғыз құласып жүрмін жанымым, ұшы нұры сен атар таңымның, басқа сезімге бірақ бағындың. Астана, қайдамыз, қайдамыз, қайдамыз! Сағыныш деген ғажап сағының, еркіне бойлап сені сағындым, келтіре сенсіз өмір мәнін кім, тыныс екенсің менің жанымның. Күтумен сені ұзақ сарылдым, сабырым жеңіп сені сағындым, атар таңыңмын сенің бағыңмын, жылыншы келіп өртпен жалынмын. Деуші едің ғой сенің тағыңмын, өкініш үртеп сені сағындым, атыр алмай таң түндер сабылдым, жарығы сөніп өмір шамымның. Кімдер сыйлаған сырға тағындың, қызғаныш лаулап сені сағындым, жалғыз құласып жүрмін жанымым, болшы нұры сен атар таңымның, басқа сезімге бірақ бағындым. Ау жан, жақсы, ол жан қалайсың? Жақсы, мен де сені жақсы көрем. Мен жұмыстан, бүгін бізде қонақ кім екен айтайын ба? Айқын Төлепберген. Жақсы көрем? Айқынды ма? Ай, оның қай жерін жақсы көресің? Әйелі бар емес пе? Әнші ретінде жақсы көрем. Иә. Жоқ жоқ, тек оны айтпа. Мен олай істей алмаймын, арамыз онша емес, жаңа ғана екеуміз ренжісіп қалдық. Жаным, жаным, қойшы енді болды. Оны істей алмаймын мен, жаным. Алло,
Алло. Алло. Тұтқана қоя салды ма? Иә. Айқыннан видео сәлемдеме алып ал екеумізге дейді. Жақсы көремін әнші ретінде бірдеңе дейді. Айтып жатыр едің ғой. Айқынға күнім түспесін. Айқынға мен ешқашан да күнім түспейді деп. Ал енді күнім түсетін уақыт келді ау деймін досым. Қойшы. Телефон алат. Қырсық кішкене ерке қыз ғой. Білем ғой, білем ғой. Бос жүрдің ба? Не болды? Телефон алмай. Бос жүрді ме? Иә. Бос жүр. Бітті. Екеуің ажырасатын болдыңдар. Не айтып отырсың? Мен білем ғой. Мені білесің. Мен екеуің жекпедіңдер әлі. Қосың ба? Ол менің қарындасым ғой. Қас қара телефонға SMS керек. SMS керек. Егер де Айқыннан видео сәлемдеме алмасаң мені көрем деп ойлама. Көрдің ба? Мен не істеймін? Не істеймін? Айқынға барамыз. Кешірім сұраймыз. Қолын аламыз да құттықтау орнын алып аламыз. Жүр бол. Кет, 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 кет. Тоқта. Қыста бар, жазда бар, көктемде бар, кез келген жыл мезгілі бар да, мысалы Африкада, Дубайда қарасаңыздар, жаз күні өмір бойы жазда вообще. Қыс деген қар көрмеген ол жақ. Мына солтүстікке барсаңыздар, ол жақта өмір бойы қыс, жаз көрмеген олар көрді. А бізде барлық мезгіл бар. Күз деген кәдімгідей күз, көктем деген ойбай, көктем, наурыз. Қыс кәдімгідей суық, особенно Астанада. Бәрі бар да, тура солай Айқынның репертуарында да сондай әндер бар да, любой әндер. Баяу ән бар, халық әні бар, быстрый ән бар. Сондай бір келесі әнді мен күзге теңеймін де, себебі сондай күздік көңіл күй сыйлайды. Музыкасы Арман Дүйсенов. Бұл әнді орындамағалы бір екі жылдай болды. Сөзі Ринат Заитов. Қабылдаңыздар. Шарман еткенім мен жоғалты Сені мүлде көзімде Кеткенім мен жүрсің ғой Көңілімде сыры бар Сезбес бенде айналдық Танымасқа қайтадан Кездескенде болар ме бәрі басқа Жадымда менің әлі үмітім мұңгүлдеді қайтадан кейде бәрі келерде бір күндері биікке самға бағым кеудемде ән ойнасын сындырып алмашаным бақыттың Тағдыр
келесі ән әсем де сұлу Астананың, Қазақстанның, бұл Қазақстанның қыздары ғой. Әсем де сұлу Қазақстанның ерке тотыларын арнады. Қабыл алыңыздар. Кеттік. Көңілдірек отырамыз, қолды көтеріп, билеп, билеп, билеп. Сала мен етпедің, ерге жүрге қол. Тағы жаным су жүрге қайтырауышы, жүрегіңмен махаббаттың отын салышы. Мәңгі бағы жанымда бірге қалшы, ерге жүрге қыз. Бір өзіңді қалағым, ақтайдарды арадым. От бұқтаула менде шай, айнырымдай аяла, болайшы саяла, ерге жүрге қыз. Еркелеші ерке қыз, кездесуге жүздесуге қайда келейін. Марсырымды ақтарып жүргіп төгейін, құрыр гүлінен құшағыңа жина берейін. Еркелеші ерке қыз, таусуыңды тону соң тамашасын ғой. Дал бойыңа жарасқан қара шашын ғой. Қос қайында жайқалсақ жарасасын ғой. Еркелеші ерке қыз. Ерке қыз, бағы жаным су жүрге қайт оралшы, жүрегіңмен махаббаттың оты салшы, мәңгі бағы жанымда бірге қалшы, еркелеші ерке қыз. Бір өзім қалағым, ағыдап, арадым, ұпоғып, наулап, менде жарайын, айнұрымды аяла, болайыншы саяла, еркелеші ерке қыз. Астана қошамет, құрамыз қайда қарай, Астана қошамет! Бір өзіңді қаладым, қалдыдарды арадым, отты қаулап менде жарай, айнұрындай аяла, болайшы саяла, еркелеші ерке қыз, еркелеші ерке қыз, қыз, қыз. Айқын Төлепберген! Айқын! Тұрсынбек Қабады! Ой, рахмет! Айқын, қош келдің! Қайырлы кеш Қазақстан бағдарламасына уақыт тауып келгеніңе рахмет. Өзіңді көрсек әрқашан қуанып тұрамыз. Сен жалпы мынау киім үлгіңнің стилің керемет бір ғой, бір 84-83 жылғы. Жоқ, қазір қайтып келіп отыр ғой. Қайтып келіп отыр ма? Кью-поп дейді ғой, соның киімі ғой. Сондай киім ғой. Осындай көйлегімен есімде папымда барады еді баяғыда. Жолкы. Жоқ, күшті екен, терлеген. Айқын қалай жағдай? Күшті. Жақсы. Жалпы Айқын, сен қазір осы бір көргенде мен Инстаграмда көріп отырмаймын, бірақ арасында бір үйдегілер бар, көріп отыратын. Сенің өмірің әйтеуір қазір бүкіл Қазақстанға қызық болып отыр ғой. Солардың біреуі үйде де бар. Өзіме қызық болып отыр ғой, не болады? Арғы. Қазір сериал ғой. Өзіме де қызық болып отыр ғой. 1001 бәле сериясы, 1001 бәле сериясы болып отыр. Санта-Барбара десеңші. Қазір сен бүкіл әлемді айналып жүрсің ба? Бір корабльге мініп алып, не сол? Енді демалысын түр бар ғой, біреулер барып Турцияда жатады 10 күн бір гостиницада. Ол жаңа тұр ғой, вообще андай кораблға отырасың судың үстінде. Иә, судың үстінде. Да, жерге Титаник, Титаниктің бесінші үлкен. Ұйықтайсың, номер таңертең тұрсаң, сен, короче, Римдасың, Рим қаласында.
бірақ түсесіңдер ма қара бірін? Түсіп қыдырып қайтасың да, қатам отырасың да, ұйықтап қайттан тұрсаң Миланда жүрсің. Ұйықтап сонымен жақсы да, жеті күнде сен жеті неше түрлі қаланы көріп келесің да, бірақ гостиница сол гостиница іші. Сол корабльдің ішінде. Иә, корабльдің ішінде гостиница кәдімгі. Тамағы бар ма ішінде? Балық аулап жейсіңдер ма? Рестораны бар. Балық аулап жейсің. Осыдан екі есе үлкен концерттің залы бар ішінде. А? Иә, соның ішінде конкурс болды, әншілердің конкурсы болды. Сен қай неге жаттың? Ана Титаникте де өзі бар ғой, бірінші класс, екінші класс деген секілді. Какой класс у тебя был? Мен смокинг киген жаңағыдай бір жоғары бірінші класс па? Әлде 14 этаждың 13-ші этажында жаттым. 13. Ал егер жаңа айсберг кеме бірдеңе соғылған деген ой болды ма? Ол жақта жоқ қой, айсберг ол жақта. Жаз жылы жерлер ғой. Атрук бір жерде тұрып қалса деймін де. Жоқ, жоқ. Бір айсберг шығып қалса. Не істейсің? GPS бар ғой, GPS-пен сос жібересің, алып келеді, вертолет алып кетеді. Сол бір қызығы, сол жерде концерттің залында караоке конкурс болды. Ешкім білмейді ғой мен әшіге. Жалғыз азақ мына жерде. Сөйтіп шығып ән айтып едім, бірінші орын алып кеттім ғой жерде. Дауыс голосованиемен ішінде кәдімгі білмейді сені ана басқа ұлттар ғой. Иә, Франциядан. Қандай ұлттар бар іштерінде? Бәрі бар ішінде. Француздар, итальянецтер. Сен қай тілде айттың? Мен hello, how are you? Yes, okay. О, China деген жоқ па саған? Жоқ, China, China. Жоқ, айтшы, сол жаққа барсақ қой бізге China. Ни хао дейді, ни хао дейді. Сен не дедің? Қытай, Қытай. Мен no дедім, ассаламу алейкум дедім. Мұсылман дедім. А, мұсылман дедім. No, мұсылман, Қазақстан деп қартан ашып жіберіп, баяғы Россияның қасындамыз деп, біз бәріміз сөйтеміз ғой жаңағы. Тура сондай болды ма? Қытай мен Россияның ортасында, вообще, ортасында, екеуінің ортасында мықтымыз, екеуін ұстап отырмыз деп. Жақсы, жалпы бір бір не болыпты? Қай жерде? Сенде бір оқиға болыпты енді. Барселонада адасып кеткенсің ба? Адасқан жоқ. Айтып берші. Өмір бірінші рет Барселонаға келгенбіз. Сөйтіп неден порттан шығып аэропорт сияқты ғой. Шықсақ қалада бір такси жоқ, сөйтіп бәрі забастовка шығып кеткен екен. Сөйтіп бір такси жоқ. Қолымда екі сумка, балашаға бәрімен ана жерде қалай барамын? Звондайтын жер жоқ. Анаған звондай, қайдасыңдар? Мессиға звондамадың ба? Барселона Мессиға. Сенен басқа ешкім танымаймын деп жатыр. Сөйтіп бірдеңке қылып, әрең бірдеңке бір машина тауып ақшасын беріп, әйтеуір жеттім гостиницаға. Содан кейін ол жерде заттарымды ұрлап алды. Паспорт бар, ақша бар, телефон бар. Оны да ұрлатып алды ма? Барселонада да ұрлайды ма екен? Ол жақта вообще ұру деген страшно. Бізде ол қайта бізде просто енді алып кететін шығар ол жақта қазір бізде ұрласа алып ішіндегі ақшасын алып портмоне салып қояды ғой. Иә, оларда ондай жоқ дейсі, соламаймен алып өзі бүйтіп келеатады да үстіне су тауып алады да ой кешір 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 деп тұрғанда екінші адам артынан үш деп шығарып алады екен заттарды. Кәдімгідей профессиональный профессиональный ма? Кинодағыдай. Кәдімгі өздерінің ойындары да сондай ғой, Барселона футбол ойнаған кезде мына жағын алдап жатқанда артынан біреу доп алып кетеді жаңағы. Жалпы қалай сол кезде қорықтың ба? Айдала Барселона айқын төлеп бергенмін дегенді ешкім білмейді енді жаңағы. Қазақстан болса жақсы енді айқынмын ғой, айкен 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 деген сияқты. Жылына 55 адам қазақтар паспорт жолдады екен шетелде. Ол жаққа барып па? Ол жақта страшно ұрлайды. Сондықтан ол жаққа барсаңыздар паспорттарыңызды сейфте қалдырып кет, былай фотосымен ғана жүру керек екен оказывается. А, вообще негізі Барселонаға барып жатсаңыздар, паспорттарыңызды қалталарыңызға салмаңыздар. Негізі Европада, Европада. Олар бәлкім паспорт жинайтын шығар, өздері сондай жағдай. Жақсы, құрметті достар, айқын төлеп берген бүгін біздің мына қайырлы кеш Қазақстан бағдарламасында. Айге қалайсыз? Шештің ба маскаңды? Айге қалайсыз? Уақыт жоқ, подожди. Дайындалып жатырмын. Не болды досым? Әлі ренжіп жүр ғой маған. Құттықтау алдың ба? Сен сөйлеспей тұрғанда қайдағы құттықтау? Айтшы досым. Мен не істейсің? Білмеймін. Мүмкін сен барасың ба? Қалай? Кәдімгідей барасың. Видеоңды қосасың. Видео құттықтау бересіз бе? Ақылбек, Аида, екеуің бақытты болыңдар, бірге мәңгі болыңдар деп. Тек соны ғана аласың, болды. Онда тұрған ештеңе жоқ. Қалай болады екен? Бәрі әдемі болады. Кеттік па? Кеттік. Керемет әнші, талантты әнші, жағына эстрадалық ырғақта орындаған әндерін естісек, енді жанды дауыста гитарамен айқын Төлепберген. Айқын Төлепберген, ардақты ағайындар, қошеметтеріңіз. Барселонаға барып адасып келген, Мессиді көріп келген айқын Төлепберген. Құяға кеттің
алыс. Бүгін еді кеше біздер, ал бүгін отырмын жалғыз. Болсын деп бәрі жақсы, жанымды жалын басты. Өмірдің сәні кетіп қалай ғана мәні қашты. Соңғы кездер қоңырау шалсам да алмайтынын, жолдаған хатыма да жауабыңды жазбайтынын, үміттің болмайтынын, бақыттың балдай гүлін, өзіңнің құшағыңда білуші едің солмайтынын. Сағындым сені күзде жапырақ жүрек сарғайды, көңілім құс болушы үмітім көкке самғайды. Күнде тұр байқалмайды, өткенді қайтармайды, тек көңілімнен кетер емес жойылып бұл қайғы. Бұл тағдыр қалауы ма, азаптың жолы мекен? Сен жылуда бол, ал мен аязда тоңып өтем. Бәйтерек болып Астанадан жолыңды күзетіп, арайлы Алматыдан өзіңді іздеп шолып өтем. Сезімім ақтарылды, жан сырымды ұғыншы сен ән жырымды. Сің тәтті оймен дербетесің. Осылай күн өтеді, әр күнім бір ертегі. Жауымен араласып көңілімді түн өртеді. Жанымды мұң өртеді, өзгелер күл өртегі. Әттең арулар осы жігіт жайын білер ме еді? Ұнатсаң сүйдім дейді, жылатсаң күйдім дейді. Махаббат қиындықсыз ешкімді де сүйдірмейді. Басында күнім дейді, соңында тілім дейді. Бұл махаббат шын ғашық екеніңді білдірмейді. Отырмын өзіңді алсам жанарыңды елеске салып. Жаныма жабырқалы, жаным-ау келмесің анық. Жанымды бір жылады, мұстады бір суыдым. Аласың от кеудемді, жан тәнімді мың суырып. Махаббат күйу деген шектелмес сүйіменен. Бағала деген ұлы Абайдың сөзін түйу деген. Байқасым осындайда бақытың таусылмайды. Шын ғашық бірін бірі бағаламай қосылмайды. Сезімім ақтарылды, жан сырымды ұғыншы сен ән жырымды. Жанымды күлді десің, шөлді десің, тәтті оймен тербетесің сен. Үмітің өзілмес деген ән ғой. Я, келесі ән сонау 2013 жыл ма, 5 жыл өтіп кетті. 5 жыл бұрын Қытайға гастрольге барған болатынмын. Сол жерде 12 концерт бергенмін. Қазір енді кішкене что-то жібермей жатыр кейін кезде Қытайға концертке барайын десе. Сол жақтағы қандастарымызға барып үлкен-үлкен 12 концерт беріп келгенбіз. Сол жерде естіп бұл әнді ғашық болып осы Қазақстанға алып қазір орындап жүрмін. Негізі сондай бір жақсы ұлы сезімдердің бірі достық туралы ән. Бір досың керек екен. Жабығым қалғанымды таусылып талғамымда, арылып ауыр мұңнан, бір сәтке алдануға. Қасыңда бір болатын, жасысың сыңғалатын, шапанды шаяу қалсаң, аямас мінген атын, көңілге нұр беретін, өмірге бір келетін, не көрсе бір көретін, бір досың керек екен. Жалғыздық батқаныңда, атпай бірақ таңыңда, көңілің тұманданып, құласып жатқаныңда, қасыңда бір болатын, жасысаң сыңғалатын, шапанда шаяу қалсаң, аямас мінген атын, көңілге нұр беретін, өмірге бір келетін, не көрсе бір көретін, бір досың керек екен. Шаттығың кернегенде, елге дес бермегенде, шарықтап сөйлегенде, қолыңды сермегенде, қасыңда бір болатын, жасысың сыңғалатын, шапанды шаяу қалсаң, аямас мінген атын, көңілге нұр беретін, өмірге бір келетін, не көрсе бір көретін, бір
бір досым керек екен, көңілге нұр беретін, өмірге бір келетін, не көрсе бір көретін. Достарың, туыстарың, қайын жұрт, жекжат, көрермен, өшін бәрі, жерлестер керек кластастар екі. Кластастар қайда деп жүрмесіздер деп. Туған жер айналдым, туған жер тоқтасың, тоқта, тоқтадан кейін жалаң аяқ қыз, жалаң. О, айка салам алейкум. Уа алейкум ассалам, амандастық қой. Егер жақсы адамдар күніне бір рет, екі рет, үш рет, тоғыз рет, сегіз рет тамса. Айке, бір өтініш болып тұр сізге. Не болды? Бір құттықтау айтып жібересіз бе? Құттықтау? Кімге? Менің қызым сізді өте жақсы көреді. Жігітінен естіген қызым. Аттары кім болды? Ақылбек Аида. Бақытты болыңыздар жүрші. Ақылбек Аида. Ақылбек деген жан ба? Маскадағы жігіт емес ба? Жоқ, айке, Ақылбек мен. Сен ба? Ақылбек Аида. Айтасыз ба? Мен Айқанның гримерінен келдім. Да. Ей, сен не істеп жүрсің? Не істеп жүрсің сен, Жәнібек? Сен қайда жүрдің жаңа? Құрбар Жәнібек. Жәнібек? Аты Жәнібек па? Жәнібек. Жәнібек қой бізде анау. Ақылбек деген бағалы маскада жүріп болып тұр ғой. Иә, ренжіме, сіздің шығатын уақытыңыз дайын болып қазір. Жоқ, мына қасыңа деп қарап. Қазір алып кетеді сізді қыздар келіп. Тоқта, қасымнан қаласың сен, тоқта. Келесі әннің мен үшін өмірдегі маңызы өте зор, себебі өнерге алып келген ән де. 16 жасар студентім ол кезде, түк білмеймін. Енді студент енді бар, бір вечерде отырып бір досым гитара шығарып ана әнді орындап еді деп, бір арқамнан бір дірілі өтті де. Сол кезде түсіндім, мен әнші болу керек екенмін ғой деп, ана досыма барып гитараны алып алдым, үйретші дедім. Сөйтіп үйретіп түнде үш күн үйде отырдым кухняда. Мама папалар үндемейді, көрші папам енді ақын, сатирик, әнші, әйтеуір бірдеңке болатын шығар, мына баладан бірдеңке болады ау деп тұрады. Сөйтіп үш күн үйреніп сол әнді үйреніп, келесі вечерде орындағанда жаңағы Аслан деген досым осы астанада тұрады қазір, Айқын, сен былай жақсы айтып қояды екенсің деп, сол мені әншілікке алып келген әндердің бірі. Білсеңіздер, қосылып отырыңыздар. Аха. Қара көз ең алғашқы сүйген қызым, көктемім жазым менің көзім қызым. Армандап шыл мезгілдің қалай күтсем, ол да менің көптен күткен ақ құсым. Қаладым махаббаттың қалам қаса, қолдан ұштың қанаты қарлы қашым. Аймалап аялаған күндерімді, қалайша сен есіңнен шығарасым. Алтыным менің, кете бардың амалым жоқ, қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным менің, кете бардың амалым жоқ, қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным, күте-күте сарғайдым хаттарыңды, сағынышым жыр болып ақтарылды. Мен ғана жалғыз сені сағынатын, ойлап тұрсам осы бір шақтарымды. Ұмыттың ба жастықтың көп күндері, сол жылы алмағаштар көп гүлдеді. Сол жылы көрші үйдің баласына, мәңгілікке айырбастап кеттің мені. Бірге айтып көрейік, бірге. Алтыным, кете бардың амалым жоқ, қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным менің, кете бардың амалым жоқ, қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным. Рахмет сізге.
дарған тағдыр сені маған жолықтырды қайдан. Өміріме нұрлы көктем болып кірдің айнам. Бір сәтке де босай алмай өзің жайлы ойдан. Жүрегімде басталды бір майдан. Берзен түсін гүлім махамбеттің жаран тудырған ала өлкенің. Аямашы құрбыңнан көркемім жүрегіңнің бар нұрын. Жанарыңда сенің жатыр екен менің тағдырым. Жанарыңда сенің жатыр екен менің тағдырым. Біздің жастық шағымыздай қанатын кең жайып бара дағып бабамыздың ер көзені жайып өртеңізге бағыт ұстап шағада түркемем. Кешігім деп ойламайсың неге? Берзен түсін гүлім махамбеттің жаран тудырған ала өлкенім. Аямашы құрбыңнан көркемім жүрегіңнің бар нұрын. Жанарыңда сенің жатыр екен менің тағдырым. Жанарыңда сенің жатыр екен менің тағдырым. Оңайлық пен асу бермес қырғасы мен белі. Ту алыста қолым бұлғап тұр махаббат елі. Желкеніңді пенделіктің билемесін шәлі. Бір жоғалсаң таба алмайсың мені. Перзен түсін гүлім махамбеттің жаран тудырған ала өлкенің. Аямашы құрбыңнан көркемім жүрегіңнің бар нұрым. Жанарыңда сенің жатыр екен менің тағдырым. Жанарыңда сенің жатыр екен менің тағдырым. В общем, досым, солай. Қолымнан келген бәрін жасадым. Ұят болды. Мен не істейміз? Енді бір-ақ вариант бар. Өзің барып алып аласың. Ой, енді ол қазір қасына жақындап кеткен шығар мен. Не қылдың енді маған? Сол қыз қатты жақсы көресің бе? Мен телефонын алса жүре беретін бе? Бармай-ақ. Жақсы көремін бе? Үйленіп жатқан қызым болсын. Онда былай істе. Айқынның алдына барасың, жағдайын жасайсың, кешірім сұрайсың, шай бер, етке шақыр, бетінен сүй, қолынан сүй, бірме туалған ба? Мен қолымнан келген бәрін жасадым. Нағызмысың ба? Айқын төлеп берген! Дұрысың ба, табады! Айқын! Айқын әді бізде бір менде қазір бір сұрақтар. Сұрақтар, сен тек «я, жоқ» деп жауап беріпсің болды, басқа сөз қолдануға болмайды, тек «я, жоқ» деген. Ойыншар түсінікті ме? Апасын жөді. Жоқ, апасын деген сөз жоқ, «я, жоқ». «Я, жоқ». Ойыншар түсінікті ғой? «Я». «Я, я, я, жоқ». «Я, я» деген жоқ, «я, жоқ». Ойыншар түсінікті ме? «Я». Жағдайын жақсы ма?
иә қарның ашып жүрген жоқ па? Жоқ. Жанды дауысты ән айтқан жақсы көресің бе? Иә. Бірақ көбінесе плюспен айтасың ба? Жоқ. Айқынның шын аты Мүсіреп па? Жоқ. Айқын тойға 12 мың долларға шыға ма? Жоқ, тұрсын беге емесім ба? Айқын тойға 12 мың долларға шыққысы келе ма? Иә. Жоқ. Иә. Жоқ, иә. Өшім, иә. Айқын көше баласы ма? Иә. Иә. Айқын жастар жылын қатты қолдай ма? Қатты қолдаймын, бірақ енді 37 деген жас па негізі? Жас шығар. Айқын биыл 40-қа келеді деген рас па? Жоқ. Айқын өз жасын айтуға ұяла ма? Иә. Негізі нешедесің? 30-дан асып барамын. Айқын кешуге жаңа қыздар келген біле ма? Әрине. Иә. Иә жоқ. Иә. Иә. Отырды. План қандай? Десең де. Жоқ. Жоқ. План жоқ па? Жетеді осы. Жетеді дейсің ғой. Баян енең ба? Иә. Концерт жалғастырамыз ба? Иә. Ән айтамыз ба? Иә. Айқын төлеп берген шапалақ қошеметіңіз құрметті достар әрине. Бәрі әзіл қалжың. Рахмет Айқын. Айда. Айда бір нәрсе айтайыншы. Сыймай бір жатыршы мен. Айда ана Айқын бар ғой. Жақыннан тірідей көргенде вообще сұлу әдемі екен бар ғой. Иә. Жасы нешеде екен? Жасы ма? Бір 35-ден асқан шығар енді. Қош? Иә. Өте жас көрінеді, иә? Сұлу енді жас көрінгеннен кейін емес пе ана кешудағы айуаны? Өй, Ақылбек екен ғой. Не болды қазір? Енді Айқын кеп қалды ма деп кішкене қорқып кеттім. Өсек айтпа ма? Қорқпайсың ба өзің? Ақылбек. Ақылбек, біз өсек айтып жатқан жоқпыз. Бәтте, өкетте. Қойыңдаршы. Ма, қазір Айқын келген кезде мынаумен шай құйып беріңдер, иә ма? Кім деп десе Ақылбек деген жігіт деп. Керемет. Жақсы. Рахмет. Не, әке. Не айтыватың? Саған мекен туған жерім айналдым сенің қасиетіңе туған жерім бабаларым аңсаған мекен туған жерім айналдым сенің қасиетіңе туған жерім Айналайын, айналайын, аспаныңда
арна сүрген. Бұл ән енді өзіме өте жақын әндердің бірі, себебі сөзін жазған әкем Нұртан Төлепбергенұлы, ақын сатирик, туған жер деп аталатын ән. Курткан білесің бе сен? Ой, кешір. Концерт біткен жоқ, неге асықтың? Мен ұстап кеттім. Сақында қойдым. Ой, бекер, бекер. Айқынның концерті деген от қой. Тұмарым. Ай, ай, тұмарым. Аясаңшы мен сүйген тұмарым. Айқын, кешір. Тұмарым. Ақынбек, қайда асық бар жатсың? Айқынға тоз алып барады. Сен қашыңнан бер даяшылып кеткесің. Басыңа сүсе көне дегенсің. Не, бірден ұқ қалды? Жоқ, қызым Айқынды жақсы көреді әнші ретінде. Сол енді видео сәлемдеме алып бер деп. Мен Айқынды деген ренжітіп алғанмын, соның көңілін табуға болады. Ту, жарайды енді бұл. Мен бірден ұқ қалды екен десем, бара бер, бара бер, жолыңды қалдырмай қой. Тұмарым, аяй тұмарым, аясаңшы мен сүйген тұмарым. Бағанан бері баяу өндіріп отыр, дискотека болсын, кішкене билеп қозғалып отырыңыз. Сіздерге арнап жаңа әндердің бірі, әннің аты «Тоқта». Қозғалып отырамыз астана қана-қана. Қана-қана-қана, қайдамыз, қайдамыз, қайдамыз! Тоқта, қасында қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жандырма тек отта. Келші жаным, тоқта. Қасында қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жандырма тек отқа. Келші жаным, смайл. If you wanna be a mine. Көзірің әдемі көріктен қандай. Жанарың жанғандай, жүректен қалғандай. Қалдыма мен сүйіп жай-жай. No need a hype. Көргіндер қағады таңдай. Барамын асық боп, өзіңе ғашық боп. Қалдыма мен сүйіп астана қарай. Тоқта, қасында қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жандырма тек отқа. Келші жаным, тоқта. Қасында қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жандырма тек отқа. Келші жаным. Сол жүрегім кенің тәуінімді сүрімін өмірді көңілді сүрімін жануай. You are so beautiful tonight. I love your smile. Тағдырым байланды, көңілім жайланды. Таптымай сай жанды, ахабат әлемі сондай. Тоқта, қасында қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жандырма тек отқа. Келші жаным, тоқта. Қасында қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жандырма тек отқа. Келші жаным, астана. Қана-қана. Қасымда қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жадырма тек отқа. Келші жаным, тоқта. Қасымда қаласың сен, тоқта. Аласың саласың сен шоққа. Талдырма жадырма тек отқа. Келші жаным. Ой, бәрекелді, тура осында көңіл күймен арғары жалғастырамыз көңілдірек. Айқын, сіздің өз жасыңыздан жас әрі сұлу көрінетін сыры неде? Жас көрдім бәне? Иә. Бөлсіңіз шы? Алам берген түрі айтыр. Не істейсіз? Түкістемеймін. Айеке, қалайсыз? Жақсы да.
қоймайсың. Сен қайдан сен келдің бе? Ренжімеңізші, айеке. Мен ренжіген адам құсам ба не? Енді ұрсытсайдыңдай адам сияқты отырсыз ғой. Жоқ, ондай жоқ. Торт алып келгеніңе қарағанда бірден керек болып тұр ғой саған. Айеке, бір видео жолдап түсіріп беріңізші мен сәлемдеме. Осы видео жолдаулар бар ғой, видео. Кімді аттары? Ақылбек Айда. Ақылбек Айда. Құрметті Ақылбек, құрметті Айда. Жұптарыңыз жазылмасын, бақытты болыңыздар. Сіздерге өмірдегі бар жақсылық тілеймін. Болашақтарыңыз жарқын, мақсаттарыңыз сізде айқын болсын. Ізгі тілекпен айқын төлеп берген. Рахмет көп-көп. Рахмет көп-көп, айеке. Аман болыңыз. Ана торт қалдырсын, қыздар жейді. А, не? Жемейді шығар деп ойласаң. Сізді жеп қоймаң керек. Жақсы. Рахмет. Рахмет аға. Сонымен торт жемеу керек, жас көрінесің сонда. Семірмеу керек. Құпия соғыс қана ма? Сергеде карамаяк, бергас кеде пара жатыр жалагая, жалтыраган падемы топалайыр, ким биледи жавынан да барадая, эске түсүп кеткенимди бала кезе, келин кылмай эч кимдире барадызы, жалаңаяк жүргенинде дала кезип, еркин остап барады өзі. Жаным. Қалай? Көрдің бе? Алам дедім бе? Алам. Енді мен сені жақсы көремін ғой, жаным. Иә. Келесі апта кім дейсің бе? Білмеймін. Қайрат Нұртас шығар. Не алдыңсың? Одан да алып берсің бе? Ой, қойш жаным, болды. Енді әркімге бар, видеомен бүйтіп жүремін бе? Түсір жібересің ба? Қойшы жаным.
Ау? Алло? Алло? Алло, жан? Қойып қойды ма? Е? Енді келесі концертке дейін сөйлеспейсіздер. Кетші. Оба. Ал кет, қол көтереміз. Қаз селфи дегенді бәрі біледі ғой. Мен мамам, апаларым бәрі Инстаграмда бәрі отырады екен ғой. Бәрі бүкіл жаңалықтың бәрін бізден жақсы біледі. Олай болса келесі ән, әннің аты өзім сүйікті әндерімнің бірі, әннің аты Асылым деп аталады. Қабылдаңыздар. Кеттік. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум салам. Міне билетім? Не билет? Не билет не сағай? Айқын төлеп берген концерт не да? Ай, бауырым, сағат қазір неше болды? Концерттің аяқталатын кез болды. Айқын деген қазір соңғы әнін айтып жатыр. Ой, білемін аға. Мен сол соңғы жаңа әнін тыңдасам болғаны.
қалғаннан бәрін бәрін жатқа білем. Жәрі берейін, е? Жәрі, көрің. Ба. Соңғы түйен жүг ауыр демекші, жаңа Тұрсынбек сұрады ғой, неше дейсің деген. Вечно 30-дан асып барамын, короче, мен. 40-тан асқаннан кейін де 30-дан асып барамын болам. Сондықтан сіздердің құрметтеріңізге Мұқағали Мағалаев тұрып билеуге де болады. 30-дан асып барамын. Хей! Сұқтанып тұрып жанарым, сұрама неге қарадың. Қазақстан сахнасында. Құрметті достар, әрине біз сіздермен қоштаспаймыз. Біз тағы да Айқынға бір қошемет көрсетіп қояйық. Әрқашан мен 30-дан асып барамын дейді. Я, достар, бүгінгі кеште Айқын Төлепберген және Аризона би ансамбліне бір қошемет көрсетіп қояйық. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі сенбіде дәл осы уақытта кездескенше аман сау болыңыздар.